Бүгінгі КВН-ге жиналған КВНщиктарға айтарым: ни пуха, ни пера! К черту! Абзал, бұл қазақша КВН ғой, осы сөзіңді енді қазақ тілінде айтшы. Не қауырсын емес, не жүн емес. Фу, шайтану! Думан, осы орыстардың «Чай вдвоем» деген тобы бар еді ғой? Иә. Солар «Виа сливкамен» қосылып, «Чай со сливками» болып жүр ғой қазір. Ей, жоқ, азамат. «Чай вдвоем» мен «Ал давай» тобы қосылды. Енді олар не болып жүр? Ал давай шай ішейік. Думан, мен саған бір сыйлығым бар. Қандай, Абзал? Сиқырлы тақия, міне. О, рахмет, рахмет. Мінекей, сиқырлы Абзал, тақия. Мына тақияның не сиқырлығы бар? Бұл тақияның сиқырлығы: егер сен оны киетін болсаң, сені ешкім көрмейді. Осы О, залда жақсы отырған. Болды ғой. Иә, е, міне, автобус келді, жүр, тексерейік. А, тексерейік. Talk, why not in the club? Come on, all the ladies, let me see you shake your hips. Come on, one night, then I gotta take a flight back to New York. Жігіттер, жігіттер, жігіттер! Не болды? Мен ана жерде бір машинам тұрып қалды, итеріп жіберіңдерші. Жігіттер, мен тәшкемді де итере салайын. Жігіттер, мына жерде қызым тұр. Не болды, жай таныстырайын дегенім ғой. No, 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 baby, no, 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 don't lie. Жақын арада біздің Думан Астанадан ипотека квартира алыпты. Оған ауылдан апасы келді. Сонымен апасы Астанада. Ей, қарағым, мына ипотекаға алған пәтерің осы ма? Төрт қабырғадан басқа түк жоқ, екі ақ аяқ сияды екен. Хотя бы мына жерге бір картинка алып қойсайшы, ей, қарағым. Апа, қоя тұрсаңыз, біз әлі лифттан шыққан жоқпыз ғой. All the ladies, let me see you shake your hips. Come on, one night, then I gotta take. Жар-Жар командасы Астанаға келгенде океанариумнан алтын балық салып алыпты. Бә, жігіттер, қараңдар, алтын балық. Жар-Жар командасы, мені жіберіңіздерші. Ей, сені жібергенше, мен бұдан кильки жасап жемейміз. Онда мен сіздердің тек үш-ақ армандарыңызды орындаймын. О, бір арман менікі, жігіттер. Аңсапсың, бір арман саған бергенше өзім арамға тайын. Осымен бірінші армандарыңыз орындалды. Қалайша, қалайша, Ернар маған бірдеңе қарсы, сол қайтарып берсін. Сіздерде тек соңғы ғана армандарыңыз қалды. Мен айтам. Менікі. Менікі, бір соңғы арман менікі. Менікі. Жігіттер, бәріміз шулап болғанша, оданша бәрімізге ортақ бір арманды айтайық. Қазақ халқының басын қосқан елбасымыз жасасын. Бүгінгі фестивальға қазақ жастарын жинаған қазақша КВН жасасын! Бәріміз ойнаймыз, ойнаймыз, Қарағанды намысын қорғаймыз біз осында. Бізбен бірге ойнаш, бәріміз Астанада. Қарағанды ойнаймыз біз фестивальда, ойнаймыз біз осы залда, осы залда, Астанада.